Иңізге игілік балы телеқарашылар. Эфирде Қарашай Шеркеш өкмет телерадиокомпаниядың нұғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Қараша айының екісі бізім қардаш Қарашай халқының қайғылы күні. Республикада коронавирус пан әлдер қалай. Сочида озған Салбай Россиялық форумда ноғай ямағатшылықларының ағзалары ортақшылық еттілер. Озған емада Қарашай Шеркеш Республикадың правительствасының ғилысы озды. Республикамыздың премьер-министрі Мұрат Аргунов озғарған ғилысты 20-ға иоқ сораларман йосылына салынған әділер. Правительствадың ағзалары республикадың бас финанс қағытының проектінің тоқтасын мақыл көріп алдылар. Проекттық Қарашай Шеркеш Республикадың финанслар министрінің борышларын толтырушы Вадим Камышан әзірледі. Сондай болып, елістің барысында правительствадың министерстволарман ведомстволары әзірлеген басқа мәнелі сорауларды тергелділер. Бәрі салынған сораулар бойынша келісілі тоқтасылар алындылар. Қараша айының екісі бізім қардаш Қарашай халқының қайғылы көні. Республикадың бірнеше районларында, емқалаларында қайғыру митингілер осылар. Карачаевск қаласында көшкіншілікке салынған естелікке республикадың саясат, ямағат, дін әрекетшілер иіліп, сүргінді ян бергенлерге дуа еттілер, шешекейлер байламларын салдылар. Сондай митинг кішкей Қарашай районда да болды. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Бүгінгі вақытта коронавирус маразы күшілінгінін себепті, республикада көп халқты бір ерге ема ярамайды. Болса да республикамыздың башысы Рашид Тимрезов бірнеші әдемен бірге Кішкей Қарашай районында салынған естелікке шешекейлер байламын салды. Керу Кавказдың мұсылманларының координациялау орталығының башысы Қарашай Шеркеш республиканың муфти Исмаил Әжібердиев ят ерлерді қалғанларға дуа еттірді. Бұны мағанасы не зат? Сабиле ұнытмасша, білірше, бұллай күлі бұғанын ән үш етеміз. Ансы бұны бір башқа түрлі бір зат етіп, көгізіп, алы еткеніміз жоқ. Аллах сақласын, бұллай күллерімізді Аллах келтірмесін. Аллах бұйырмасын, бұллай күллерімізге башқа. Мұмабланы ва еске тұтып, бұллай болмасша, ән етіп тұрға керекпіз. Карачаевск қаласында салынған естелік комплексінде сүргін елларында ашлықтан, аурулардан, суықтан, туған ерлеріне зәр болғаннан сол қиындықларды көтер алмай, 44 мыңнан артық әдем қырылған. Олардың тап яртысы 22 мың ешбір күнәсіз балалар болғандар. Бұл сәбилер кімнің алдында күнәлі болған екендер? Бұл сұрау бүгінгі дейімде яуапсыз қалады. Қарашай халқының ішінде Орта Азияда юғы өлмеген, кебінсіз, дуасыз, көмілмеген ешбір әйел болмас. Сосы ойларман естелікке иылған халқтың алдында Қарашай Шеркеш Республикадың парламентінің басшысы Александр Иванов, Қарашай районының басшысы Спартак Кушетеров, Тибердадың үкімет заповедінігінің басшысы Алик Динаев бөлістілер. Бұл затыны мағанасы біздің мүлетке бегулуду. Не тип та, карта, жашта, эркиши да, тышыру да, не зат да етип, карунан келген, күшінен келген, өсіп келген төлге, білдірге керекті. Алла қиылықтан өткенді миллет, хаманда былай, машинала былай, бүгін жасла қызла да машинала былайланып, қайдан мес сүраны киіп, мес сүраны шап, аннан сонра жасау жоқты дегенше, Алла біздің милетті қауым адам барды. Ала білдірге керекті, хаманда ала жасау болып тұрмаған. Біздің милет қой есен, бір милетке де дүнияны башында жер үсінде Алла қиылық жетмезе керекті. О себептен біздің организацияны, біздің күрешкеніміз болмасын кісіде де бұзатты. Особенден біздің милетті жас төлісі ұнытмасын тарихи бізді де. Бұл милеттің ем қара күніді бүгін. Сырттан да хабарлары болмай, жаштары, аталары қазауытта тұрғалай, келіп кетсе бұла, еллені, төгіреклерін алып,
Сағат 5-тен башлап үйлеге шөйлен келілді. Бірі тамада екі солдат. Мені анам құмыш башында қоста болған. Мұнда үйіміз болған құмышта. Үйге бір қарап келемді бері түшкелі, таңаласын башына келді. Сонра мұны қапарып олмайды. Машына келгелі, 38 жыл лишон деп көчіргелі да, Аллайла деп көчіріп олам деп тұрғалай машына келді, тоқтайды дейді. Сонра машынан берді. Саният болған адамы. Саният берімін көчіріп бар. Да қалай көчіріп бар, да мен нет кемді. Далайды приказ, мен бері дейді. Сонра мен етіп келді. Ары қайыт та қолыма бір жұқ оламен, құрғақлай мүмбе көшіп барып дейді. Ары қайыт қанты сұр, мен кетіп, зин кетіп машинасы болған. Ам тартып, резинін дөліп, анымда мүйіп кетті машинаға. Сонра атам қарнашы шағып барып, бір машоқтың артық түсікті ала төбіре келді. Анында түбі жұртып атты, сонра салдат аңдаттырат. Ол да жұқ болмағы мүйіп кетті. Көшкіншілікте болған адамдар бірде бұл қиындықты ұмытпайдылар. Балаларына, енлеріне бұл хабарды елап айтадылар. Ол саулай халықтың қайғылы тарихы. Бір мілетті, бірде сондай қиынлықты көрмесін. Фарида Сидахметова, Медина Джанкиозова, Расул Бердиев, Роберт Джигутанов. Соңғы хабарлар. Қазан айының соңғы күндерінде Сочи қаласында Россия Федерациясының кеспілі ұсталары «Мілет политика» деген атпан «Саулай Россиялық Ясиялқа» форумы озды. Оны «Мілет ісілері» бойынша федералық агентствасы ұйғынлады. Оның барысы қатынасушылары «Ембас» темалары ақында телефон арқалы Москва қаласынан ямағатшылық әрекетші Динара Кубанова хабарлайды. Биылдың 21 октябрінен 25 октябріне дейін Сочи қаласында Россия Федерациясының кеспілі ұсталары «Мілет политика» деп аталған «Саулай» Россиялық форумы озды. Оның тұзушысы Россиядың мілетлер ісілері бойынша федералық агентствасы «Фадн России» болды. Сондай болып форумда Россия ноғайларының мілет культуралық автономиясы ФНК «Негатив России» қатынасты. Оның елшілері біз 5 адам болдық. Түрлі регионларда туған ноғайлар. Ставрополь регионынан Елмамбетов Болат, Шешен Республикасынан Аюпов Нияз, Керу ноғайларының елшісі Байсов Ислам, Дағыстан Республикасынан Лукманова Калимат. Форумның мұрады Россиядың Ясауқасының мүлетлер ара культуралар, регионлар ара айқасларын үрлендіру, үкіметлік мүлет политикасын тарлату маңкарлейтіған Ясауқадың экспертлік демеуле ойды. Форумның программасы оның ұзуы әр күнді айлақ мәнелейім қызықлы еді. Айтпаға Россия үкіметлік мүлет политика, үкіметлік басшылуында программалық импроектлік янасулар, стратегиялық планлау, басқа темалар үстінде сөз бардырылды. Үкіметтің бас байлығы ол оның көп мүлетлі халқы деп тәйтілді. Мен өзімнің мүсіреуімді білдірмеге сүйемен сосындай форумды озғарғанына Россия мүлетлер ісілері бойынша агентствасына, икон құралымыздың түрлі ерлерінен келген оның қатнасушылары ман таңспаға, аймайқаспаға түзгін амалары үшін. Форумда түрлі организациялардан, власт органларынан, түрлі культуралардың мүлетлерін елшілері қатынасты. Сосындай форум бізім халқымызға, ноғай халқымызға тек пайда келет деп ойлайман. Россия ноғайларының мүлет культуралық автономиясы, ФНК «Негатив России» бұл форумда қызықлық қатынасты деп ойлайман, өзін барлығын басқа мүлетлерге, регионларға, басқа культура халқларға білдірген деп ойлаймын. Республикамыздың соңғы емаларында коронавируспен әлер қиын болып қалады. Инфекциядың яйылдыруын болдырмас үшін ем қауықтықты тұту мұратта ерлі ауыл түзілістерде рейтлер озадылар. Солардың бірі сақында алдыда беруімізді. Ел ярымның ішінде яшауымыздың әдеттегі еріғы бұзылып, яңы талапларман яшап үйренмеге амалсыз болдық. Соңы айда коронавирус маразы, яны өршігіп, ауырғандар көлем болып, қорқынышлы әл түзілді. Сол манедет нөнлерді Азил Халқ муниципал түзілісінің құлықшылары ауылдың неше бір сату алу ерлерінде рейт озғардылар. Екі үмада бір ере ұзатаған көзді өтергеу амалама, еріқті тұтпаға ярдам етеді деп санайдылар администрацияның құлықшылары.
Каждый из на елен ойлангандай. Балларын, укларын. На мероприятия ман біз білдік боламыз халыққа, что о серьезный зат. Маскалар кимей керек, сақланма керек. Перчаткалар кимей керек. Екі емада бір керем проводить әтік біз на дерейдовы мероприятия да. Торговые объектлерді проверят етіп. Адемлер сақланғандай. Түкөндер әдеттегінше халық көлем санда йоқлайтаған ер болады. Мұнда қошаланып еру, маскалар, қоғапшықлар құлану әдетке кіріп, күнделік яшаудың нышаны болма керек деп санайды ауыл яшаушысы Қылышқан Казакова. Халқым, сақылаңыз өзіңізді, саулық көтеріңізге де. Я Алла, саулай саулық, саулықта саулай байлық. Еткеміз прививка, көтересінде саулығы не болсын, етіңіз сізде. Яңы вирустың яйылу заманында түкөншідің құлығы еңді қауфылардың бірісі болады. Соның үшін тура қошаланы білу олда манелес. Бұ түкөнің құлықшысы өз үсіне яуаплы қарайды. Халқым, сақылаңыз өзіңізді. Қайдан кейіңіз маскаларды, кейіңіз прививкаларды етіңіз. Саулық, берекет көтіріңізгі де. Сақылаңыз өзіңізді. Өз өзіңізгі наоборот ару. Икон адамларды сақылақсы өзіңізді сақылақсыз. Елдің басында Нагайский районда ауырғанлар көлемеді. Сөйлі прививка етіп баслағаннан арватын, аз болып баслаған ауырғанлар. Сон үшін енді де прививация етіңіз, прививкалардан қалмаңыз. Повторный прививкалардың заманы келгенлерді де етіңіз көтіріңізді. Сақланып білу, тазалықты тұту, көлем әдем болған аммаламалардан тасалану, қошалаудың бірінші шартлары. Сол манеде коронавирус инфекциясының бұл ағынын юымсыз юықларымызды сақлап өтеріміз деп сенгіміз келеді. Алимат Матакаев, Ахмат Халкечев, Роберт Жигутанов. Соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың вақыты. Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Федеральная налоговая служба напоминает о необходимости оплатить имущественные налоги не позднее 1 декабря. К имущественным налогам относятся транспортные и земельные налоги, налог на имущество физических лиц, в том числе квартиру, дом, дачу, гараж и другие помещения. Ставки и льготы по имущественным налогам устанавливаются Налоговым кодексом Российской Федерации, законами субъектов Российской Федерации, органами местного самоуправления. Поэтому значения ставок и льгот могут значительно отличаться в зависимости от места нахождения объекта. Справочную информацию о действующих ставках и льготах вы можете узнать на странице специального электронного сервиса. Для этого выберите вид налога, налоговый период, регион и, при необходимости, муниципальное образование. Например, вы можете уточнить ставку транспортного налога в Москве в зависимости от мощности двигателя автомобиля или предусмотренные на местном, региональном и федеральном уровнях льготы по имущественным налогам. На странице «Физические лица» предусмотрен специальный раздел «Граждане платят налоги», где даны подробные пошаговые инструкции для оплаты каждого вида налогов. Выберите, какой налог вы собираетесь оплатить – квартира, дом, дача, налог на имущество – и конкретную жизненную ситуацию «Я хочу уплатить налог». Система предоставит всю необходимую информацию для оплаты налога, образцы платежных документов, а также наиболее популярные вопросы и ответы на них. Сумма имущественного налога рассчитывается налоговой инспекцией и сформированное налоговое уведомление совместно с платежными документами отправляется вам по почте. Для пользователей личного кабинета налогоплательщика налоговое уведомление доступно только в электронном виде в разделе «Начислено». Если вы желаете дополнительно получить документы на бумажном носителе по почте, то подайте заявление в разделе «Обратная связь». В разделе «Профиль пользователя» вы также можете
можете настроить отправку сообщений о поступлении нового налогового уведомления на адрес вашей электронной почты. Если в вашем уведомлении имеются неточности, например, какой-то объект отсутствует или указан объект, который вам уже не принадлежит, пожалуйста, сообщите об этом в налоговую инспекцию при помощи сервисов раздела «Обратная связь». Информация обязательно будет уточнена в регистрирующих органах и при необходимости вам будет выслано новое уведомление. Вы можете оплатить налоги по платежному документу, который отправляется вместе с налоговым уведомлением в любом банке или в режиме онлайн через один из банков-партнеров с помощью сервисов «Личный кабинет налогоплательщика» или «Заплати налоги». Платить налоги несложно. Добро пожаловать! Россиядің Язушылар Союзының «Наш современник» деп аталған бас журналында бізім ердесіміз Қарашай Шеркеш Республикадың халық язушысы Иса Капаевтың яңы хабары шыққан. Ол Йолманбет, Йома, Йома-йо деген атпан біраз алдын язушылардың Ноғай кітабында шыққан еді. Сөлі болса, ол Россиядың еңді күшілі язушылары баспаландантан журналында шыққаны бізге икон өктім ем қуаныш. Біз Иса Суинаевичті бұл іс қайтып түзілген ақында хабарлама тіледік. Ашы бұз атта болды. Мен алдын көп журналарда баспаланғаман. Есіңізде болса, 1974 жылда «Юнас» деген журналда менім хабарым шықты. Оға Борис Полевой барғы да берді. Ондан соң «Дружба народов», «Знамя», «Дон» деген журналдарда хабарларым, повестілерім баспаланды. Алдында әлде журналлар язушылардың ең игі шығармаларын шығарғандар. Журналда баспалану адабиятының яңы кепті язылған затлар бермеге шалысқанлар. Соңғы заманларда адабиятқа аз ес берілумен оқушылар азайғанымен байланыслы журналларға қарау түрленді. Тек саулайы журналларға туыл, әлі Россияда «Наш современник», «Бізім замандас» деген журнал өзінің абыройын жоймайды. Оны тек «Бізім қыралда туыл», «Тыс қыралларда да яшағанлар да оқымаға сүйеділер». Алдын мында Шукшин, Белов, Распутин деген язушылар баспаланғанлар. Алы Крупин, Лихоносов деген икон язушылардың затлары баспаланадылар. Бұл журналда менім Йолманбет, Йома, Йома-йо деген повестім баспаланғанына өктім сүймен. Ол бізім адебиятқа икон мүйіздіпті санаймын. Беруімізді «Бізім қонақ» деген рубрика бардырады. Ноғай тілдің байлығы, оның керектігісі ақында өз ойларыман филология ілімілерінің кандидаты Мариям Булгарова бөлсөді. Мариям Амирбиевна, міне соңғы заманларда сөйлегі заман Ноғайдың заманы деп қайырды де естеміз. Міне сіз де әлімлер ол затты көп ерде айтасыз. Міне сол патшалар язысқан Ноғай тілі. Бір заманда 19-шы өмірде Кавказ халқлары сөйлеген Ноғай тілі, айқасқан Ноғай тілі жоғалар ма? Тіліміздің келектегісі қайдай? Ем Ноғай тілін білген балаға қайды есіклер ашыладылар? Бұл күндерде әлгі заманда өктемсіп те, жүрегіміздің көңілі көтеріліп те бір затты аңлап тұрмыз. Әлгі заман ол Ноғайдың уақыты деп айтпаға боламыз. Неге десең, ілмі яқтан қарағанда, ілмі, Ноғай ілмісі үрленіп барайатыр. Ем Ноғай ілмісінің алдында тұрған көп сораулар бүгінгі күнде шешілді, ем шешіліп деп барайатыр. Міне мысалыға, бізім тіліміз 20-шы елдің 2-ші кесегінде әлі де ілміде, икон ілміде мұлада письменный деп язылатан еді. Язуы болмаған міллет, естеліклері, язулы естеліклері болмаған міллет деп белгіленетан еді. Ама міне сол 20-шы елдің соңында 21-ші өмірдің
мне басында Россия тюркулахлардын күрөсүү мен улардын шығармалары мен тергеулери мен эмде ногай алимлердин күрөсүү мен бүгүнкү күндө биздин ногай тилимиздин тамыры өмүрлөрдүн боюна кетип бек бай бек те күчлүү эстеликлери жазулуу эстеликлери бар эмде суга көрө младописьменный деген жазуу болмаган яз тилдер деп айтып болмайбыз эми сол суроодо шешүүдө биз айтпай озбага болмайбыз Ашим Сикалиевдин косумы бек экен эми ул биринчи болуп сол жоопту тапты эми аны өзүнүн табынышлары менен беркитти эми бек экен халкыбыздын сол россиялык экен али халклар ара конгресслерде сол затты билдирди экен илмиге онун табынышлары онун илми кылуулары сол затты ашыклады беркитти ога бек ыраазыбыз бек экен ис жүргүзтөтан эди көп затлар элбетте айтпага бар илми жактан алгы заманда көп биз сөйлө курултайлар озгарабыз курултайлардын да косумы бек экен болады сол исте тилимизди көтөрүүдө неге десең ул курултайларда айтылмаган али да архивде каралмаган затлар көтөрүледи эми жаңы ногайлар акында белгилер табылады улар ашыкланады эмде кең жайылады халк арасында жайылады билим адамдарынын арасында жайылады солардын ичинде айтып озбага керекпиз биз өзүбүздүн курултайларыбызды 21-ші жыл өмірде ноғайлар. Әлімнің құлығы ең ауырлардың бірісі деп саналады. Мый, бас, кеше күндіз сілейді. Міне сіздің ілмі әрекет ақында айтқанда, сіздің ең көрнекілі құлығыңыз ол ноғайдың байыр атлары. Ене сол құлық сізге қалай берілді, ізлеулер қалай өтті, ем алдыңызға салған мұрадыңызға еттіңіз бе? Әлімі ол кыйын ыс ногай билмей айткан ул ийне казгандай деп сонун себеп ийне менен куйу казгандай сонун себеп элбетте көп замандар кетеди көп заман көрүшпөдө керек болады но алгандан соң колуңа этпеге да керексиң халкыңдын алдында борчлусуң неге десең биз алгы заманда илмидин өрлөнгөнүн саклайбыз бизге керек нелер алимлер яз алимлер сонун себеп токтотпаган ай алимлерге да яз адамдарга да сөзүбүздү эстирмей күрөшүп бүгүнкү күндө биз өзүбүз ногай көбү биздин институттун эң керекли эңде менен бүгүнкү күндө ЮНЕСКОдун белгилөө менде керекли сөздүктөр түзүлдү ол ногайша орусша сөздүк чыкты бүгүнкү күндө биз энди орусша ногайша сөздүгүн түзбөгө кирисип турабыз андан соң байыр атлар байыр атлар ул адеттеги сөздөр болуп келмейди ар бир сөздө бир мааниси бар ар бир сөздүндө бир эстелиги бар элбетте ар бир сөз бизге керекли биз аны баалайбыз ама байыр атлар ул өзлөрү тарих болуп келедилер алар халктын тарихи байыр атлар кыса атларды алып караган заманыбызда да эми ер суу атларын алып караган заманда да ар бир топоним ар бир антропоним ул бир памятник эстелик аны баарыбыз да аңлайбыз сонун себеп мен өзүмө ыраазы боламын заманыма сону шөплөп алганыма халк арасында неге десең бүгүнкү күндө алар энди жок аны билген адамдар кечтилер сол төбөлөр сол жылгалар шокураклар курудулар өкүнүчкө мен сол затка сүйүнөмүн китапка түштү энди сакланяк өмүрдөн өмүргө барар эми биздин келек несилдерге алар керек болайыклар элбетте алар да сол затка сүйүнөр деп билемин сунадай бир кулуктар бардырыладылар бек керекли кулуктар деп санайман тилимизди сакламага керекпиз тилимиз бүгүнкү күндө бир аз
артымызға қараған заманда, бір 20 ил артта қараған заманда да, эстетанин, ауылдан шықтым тілім керекті деп. Ол зат бүгінгі күнде енді айтылмайды. Мен соға сүйінемен. Неге десең, біз бүгінгі күнде оқиымыз көп кітаплар, сөйлегі заманда интернеттен көп затлар білеміз, аркімде біледі. Кішкі балаларға шекім. Дүния тілі инглиз тілі болып келеді. Оны да білеміз. Біз орыс тілін білеміз бүгінгі күнде. Ол тілде кең яйылған дүнияда. Ама ноғай тілі түрк тілдерінен болғанын себеп біз аңламаға керекпіз. Түрк тілдерінде сөйлегендер инглиз тілінде, орыс тілінде сөйлегеннен аз туылар. Олар сөйтіп те біздің дүнияда бек манелі бір ер сылап тұрадылар. Сонан себеп мен балаларға да мектеплерге барсам да дайым да сол затты айтаман. Сіз ноғай тілін білсеңіз, орыс тілін білсеңіз, инглиз тілін білсеңіз, сіз саулай дүнияман сөйлемей ойлақсыз. Қай ерге барған заманда, қайсы ерге барған заманда да сіз өзіңізге сізді аңлаған адам табарсыз деп ойлаймын. Сонан себеп тіліміз өрленеді. Ем тіліміз ЮНЕСКО-дың белгілеуімен юйлаяқ тілдердің бірісі деп саналады. Ама мен ойлаймын, ноғай тілі ноғай халқының тілі. Ноғай халқының тамыры бек күшлі. Тамыры теренге кеткен, өмірлердің теренге кеткен. Ноғайда сөз бар. Тамырлы терек, емісілі терек деп. Тамыры берп болған халқтың тілі еш жоғалмас. Сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітіреді. Мен сізмен амалласамын. Алдыда Күнәлі ақында білдіруді қараңыз. Есік алдында қараша айы. Соңғы күзгі күнлер қуандырып тұрылар. Көк бұлытлы болған үшін ауа иылы. Бүгін Черкесікте күндіз ауа 13-14 градусқа дейін жылынақ, кеше 6-9 градус салқын. Ноғай районында күндіз 13-15 градус, күн аралас бұлытлы, кеше ай ярық, 7-10 градус боляқ.